құрметті бүгін жиылған қауым, бәріңізге бірінші орында алғыс білдіремін. Осылай біздің Касарал ағамыздың әруағын құрметтеп, бір жылдық асына еске алып келіп отқандарыңыз үшін. Касарал ағамыз біз үшін өте маңызды тұлға. Себебі Касарал ағамыздың көзі ашқаннан, енді ол кісі 14 жасынан саясатпен айналысқан ғой. Қазіргі міне соңғы деміне дейін демократия үшін деп әділ саясатын жүргізіп, Нұрсұлтан Назарбаев ұрышалдың әділетсіз сайқал саясатын үнемі бетіне айтып, сол бетіне айтқан сындары үшін де сотталып, күресіп, халқым, халқым, халыққа қарсы сөйлемеңдер, халықты жаңадай оянбады деп айтпаңдар деп араша түсіп, қаншалықты рухани бай адам болғанына қарамастан, өте қарапайым және де халықпен бола білген адам болды. Жалпы ол кісінің жасаған ерліктерін, біздің Қазақстан үшін жасаған еңбектерін айта берсек, өте көп. Оның бәрін сіздер әлеуметтік желіден, Google-дан теріп көре аласыздар. Менің бір айтқым келгені, Касарал ағамыз осы өмірлік миссиясын орындап кетті. Ол демократиялық Қазақстанды құру үшін алға Қазақстан оппозициялық партиясын құрып кетті. Міне, біз Касарал ағамыздың ізін, идеясын жалғастырушыларымыз. Және де біз қазіргі таңда осы ұры жүйемен, сатқын жүйемен күресіп келе жатырмыз. Көріп отырғандарыңыздай, біздің белсенділерді алға Астана оппозициялық партиясын белсенділерін ұрлайды, оларды қамайды. Және де айдарсыздықты кеше көрдіңіздер, иә? Бізге мін таға алмағандықтан олар енді осылай қылмыстық әдіске көшіп жатыр. Жаңағыдай нашақор заттар сатылды, әлде сатып алды деген түсініксіз өздері қандай қылмыстық іс қозғап жатқандарын өздері әлі түсінбей жатыр. Яғни оның бәрі әдейі жабыстырылып жатырған қылмыстық істер. Біздің мына оппозициялық іс-әрекетімізді тоқтату үшін, бізді әдейі осылай сындыру үшін. Бірақ біздің артымызда халық бар, Қазақстан халқы бар. Қазақстан халқы бәрібір де көріп отыр, кімнің кім екенін, не істеп жатқандығын. Егер де біздің халық шын мәнінде бостандықты, еркіндікті қалап, өзінің ойы мен талабы естілетін демократиялық құқығы қорғалған мемлекетте өмір сүргісі келсе, міне осы Касарал ағамыз құрып кеткен оппозициялық алға Қазақстан партиясын қолдайды. Біздің партияға тіркеледі және де біз міндетті түрде партиямызды әділет министрлігі арқылы тіркетуге қолымызды жеткіземіз. Амин. Тек қана алға.